Саламатсыздар ма балалар? Бүгінгі тақырыбымыз тарих пен материал. Бұл жер бетіндегі тіршіліктің пайда болуы туралы тарихи идеялар. Бұл жерде бізде жер бетінде тіршілік қайдан пайда болды деген сұрақ туындайды. Өздерің білесіңдер, жер беті 4,5-5 миллиард жыл бұрын газды, шаңды, тұманды пайда болған деп айтылады. Көптеген болжамдар болды. Ол тіршіліктің пайда болуы адам баласының өте ерте кездерінен бастап толғандыратын іс-әрекеттердің бірі болып саналады. Көптеген көзқарастар болды. Ертедегі ғылыми деректердің аздығынан тіршіліктің пайда болуы туралы түрлі көзқарастар қалыптасқан. Ежелгі грек философы Аристотель бит, еттен, қандала жануар шынынан, шұбалшаң балшықтан пайда болды деген көзқарастар пайда болды. Грек философиясының негізін салушы Фалес органикалық дүниенің негізін қоршаған ортадағы әр түрлі заттардан іздеді. Яғни, ол жер бетіндегі органикалық негізгі зат су деп есептеді. Сол судан, жер бетіндегі топырақтан қаншама органикалық, биорганикалық заттардан органикалық заттар қосылды деп есептеді. Фрэнсис Бэкон ол тіршілікте көптеген, ол да өзінің ойын айтып, яғни зерттеуді ұсынды, эксперименттік жасап зерттеуді ұсынып, ол жаңағы жер бетіндегі тіршілік тіріден ғана пайда болады деп айтып кетті. Франческо Реди ол өзінің ұсынысы тәжірибесінде ол 4 банкының ішіне етті салып, бетін дәкемен жапты да, келесі 4 банкыны ішіне ет салып, бетін ашып қойды. Бұл тәжірибесінде ол бақылағаны, не деп бақылады? Ол жерде 4 банкі, дәкемен жабылған банкіде ешқандай өзгерістер болған жоқ. Қалай тұрды? Сол қалпында ғана. Ал беті ашық тұрған банкіде онда өзгерістер болды. Өйткені оның беті ашық, оның бетінде шыбын-шіркейлер ішіне кіріп, ішіне өз жұмыртқаларын тастап, личинка, яғни тіршілік көзі пайда болды. Сонда Редидің айтқысы келгені, тіршілік, тірі организм тірден ғана пайда болады деп айтты. 1775 жылы Триховский ішінде сорпасы бар ыдысты қайнатып, оның аузын тығыз етіп жауып тастады. Онда ешқандай өзгеріс байқалмады. Ал аузы ашық ыдыстағы сорпаның бірнеше тәуліктен соң ашып кеткендігін байқайды. Бұл жерде де жаңағы тіршіліктің тіріден ғана пайда болатынын осы жерде де айтып кеткен. Тіршіліктің пайда болуы жайында негізінен бір-біріне қарама-қарсы екі көзқарасты қабылдады. Бірінші, тіршілік өлі табиғаттан пайда болған деген абиокинездік теорияға тіреледі. Екінші көзқарас вегетационоздық теория. Бұл көзқарас бойынша тіршіліктің өздігінен пайда болуы мүмкін емес. Тіршіліктің пайда болуы жайындағы бұл екі көзқарас арасындағы өзара келіспеушілік пікірсайыс саналды. Яғни, бұл жерде де айтып кетуге болады. Кезінде теориялық жағынан айтылған креационизм, яғни жер бетіндегі тіршілік мәңгілік, әрі оның жаратушы күші жаратқан деп түсіндірді. Оны жақтаушы Карл Линней болды. Стационарлық жағдай, жер бетіндегі тіршілік мәңгі болған. Оны Реди айтты. Панспермия, яғни тіршілік басқа ғаламшардан таралған, яғни біздің жер бетінде өзінен өзі пайда болған жоқ, оны басқа ғаламшардан әкеліп жер бетіне тіршілікті жаратты деп Рихтер айтты. Вегетационоз, яғни Пастер, абиогенез Беконның айтуы бойынша осындай ұсыныстарға келді. Луи Пастер ол да өз ұсынысын жасады. Луи Пастер ол негізгі микробиолог, ол өз тәжірибесінде ұшы латынның әріпінен S әріпіне келетін өзінің колбасына ішіне қоректік ортаны қайнатып, яғни бір жақ астынан қайнатып, үстіндегі түтігін ашық қалдырып, түтігін ашық қалдыратта, түтік ішіндегі ауаны еркін кіруіне мүмкіндік жасайды. Сонда түтіктің үйір-үйірінен жиналып қоректік ортаға түспегендіктен, шыны ішіндегі ерітінді ұзақ уақыт таза қалпында сақталады. Луи Пастердің қарапайым ғана тәжірибесі арқылы ағза тек тірі ағзадан пайда болатынын ғана зерттеп, ол да осылай айтып кеткен. Абиогенез теориясын жақтаушылар Луи Пастер тәжірибесін дәлелдеген мойындайды. Яғни, ол Луи Пастер бойынша айтуы бойынша тіршілікте өлі табиғаттан да пайда болды деп ойлады.
Тіршіліктің жер бетінде мәңгілік деген теориясын 1880 жылы неміс ғалымы Прейрер ұсынды. Бұл көзқарасты аса көрнекті орыс ғалым Вернадский да жақтады. Бұл теория тірі организмдер мен өлі табиғаттың арасында ешқандай айырмашылық жоқ деген пікірге келіп тірелді. Тіршіліктің пайда болу деген ұғым тікелей тірі ағзалар туралы деректердің кеңеюімен және тереңдей түсуімен тығыз байланысты. Бұл салада неміс ғалымы көптеген ғалымдар нәруызды заттардан шығу тегі зерттеуінің маңызы зор, ол нәруыздың цитоплазма құрамының негізгі бөлігі екендігін ерекше мән беріп тіршіліктің пайда болу материалистік тұрғыдан түсіндіруге тырысты. Флюгер деген неміс ғалымы осылай зерттеп шықты. Жер бетінде тіршіліктің пайда болуы туралы қазіргі кездегі көзқарас биопоэз теориясы деп аталады. Биохимиялық эволюциялық теориясы деп те аталады. Бұл теорияны 1947 жылы ағылшын ғалымы Бернал ұсынды. Биоценоздың 3 кезеңін ажыратады. Оның бірінші кезеңі биологиялық мономерлердің абиогендік жолмен пайда болады. Екінші кезеңі биологиялық полимерлердің түзілуі. Үшінші кезеңі мембраналық құрылымдармен алғашқы ағзалардың пайда болуы деп. Көптеген ғалымдар осылай өз тұжырымдамаларын айтып келіп, жер бетінде Гелмонт пен Процеллс тышқандар кір киімнен пайда болды, адамды қолдан жасады деген көптеген ұсыныстар жасалды. Жалпы жер бетінде тірі организмдер өздігімен пайда болмай, басқа тірі организмдер дамып жетілген болса, онда ең алғаш тірі организм қайда пайда болды деген сұрақ туындайды. Жер тарихының қандай да бір кезеңінде биорганикалық заттардан тірі денеге тән органикалық қосылыстардың түзілуі, яғни абиогендік синтез жүруі деген. Яғни биорганикалық заттардан органикалық заттардың пайда болуы дегенді пайда етеді. Қазіргі кезде биологиялық ғылымның жетістіктеріне сәйкес тіршілік деген ұғымды көптеген анықтамалы беріліп жүр. Яғни бұл жер бетіндегі тіршіліктің барлығы жерде болып жатқан, яғни бұл жер бетіндегі тіршілік әлі де зерттелу үстінде, яғни бұл ғалымдардың тұжырымдамалары. Жер өліден де пайда болды, тіріден де пайда болды. Яғни жер бетіндегі биорганикалық заттардың органикалық қосылыстарынан пайда болды деген сұрақтар туындап, осылай жауаптар береді. Енді балалар, сендерге бұл жерде кестеде, алдындағы көрсетіп кеткен кестеде теориялық және анықтамасы жақтаушылар деген. Бұл сендерге классрумда сендерге мен тапсырма ретінде берген тұғым. Яғни теория, қазіргі кездегі жер бетіндегі тіршіліктердің теориялық тұрғыдан алғанда қандай нелері бар, түрлері бар деп. Содан кейін екінші анықтамасы деген, сосын жақтаушылар деген. Міне өздеріңе көрсетіліп тұрғандай, өздерің көріп тұрсыңдар. Абиогенездік, биогенездік, панспермиялық, стационарлық жағдай, креационизм, яғни олардың анықтамасы да көріп тұрсың. Жер бетіндегі тіршіліктің мәңгілік, әрі оның жаратушы күші жатқан деп түсіндірілетін, жер бетінде тіршілік мәңгі болған деген, тіршілік басқа ғаламшардан таралған, тіріден тірі дамиды, тіршіліктің өлі табиғаттан өздігінен пайда болғаны деген сияқты. Карл Линней, Луи Пастер, Реди, Аристотель, Аренус, Рихтер, Пастер, Бекон деген ғалымдар осы жақтаушылары болып саналып отырады екен. Яғни бұл кестені сендерде берілген кестемен осы кестені толтыруларыңа болады. Енді сендерге сұрақ. Жалпы осы жер бетіндегі тіршіліктердің пайда болуы, қазіргі көз қарасы дегенде, сендер маған алдындағы сабақтарда сол сұрақтар қойылған, сол кезде сендер жазған екенсіңдер. Көптеген ғалымдар осыны зерттеген, біреулерің айтқансыңдар, жер бетінде химиялық реакциялардан қосылған. Міне сол сұраққа осы жерде жаңа айтып кеттік. Көптеген ғалымдар тіріден өлі пайда болды, өліден тірі пайда болды, тіршілік тіріден ғана пайда болды. Болмаса жаңағы жер бетіндегі, яғни биорганикалық заттардан тірі денедегі тән органикалық қосылыстардың түзілуі, яғни абиогендік синтез жүргеннен пайда болды деген. Бұл жерде де сұрақтарыңа жауапты алдыңдар.